Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Емен жарқын бағдарламасының кезекті санын назарларыңызға ұсынамыз. Студиямыздың бүгінгі қонағы белгілі журналист, белгілі спорт комментаторы Амангелді Сейітханов бауырымыз. Әбеке, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Кең байтақ қазақ жерінің қайып ұшпағына қарасақ та өзінше қасиетті. Еліміздің шығысында жатқан Мақаншы топырағында дүниеге келген өзіңіздің мынау сөз өнеріне деген бейіміңіз бойыңызға кімнен дарыған? Енді және Мақаншы деп айтып қалдыңыз ғой, өзі Мақаншы табиғаты бөлек өлке. Табиғат болғанда мен өзінің анау тауы мен көлі барын айтып отқан жоқпын, адамдардың табиғаты. Мақаншы ежелден зерек елі, ежелден өнерлі. Мынау баяғыда жаңа студияға кеше жақын өлең келетін дос, мынау 25 жылдық дұрыс қой бәрі, бірақ біз нені алдық, нені бердік деген сияқты. Сонда Мақаншыны есіме аламын да, біздің тойлар апаларымыз қатысатын, керемет өтетін. Себебі, сол тойда ол ішіп-жемнен гөрі мынау ән айтылады. Ән болғанда қазақтың қарөлеңі айтысады бір-бірімен. Содан кейін мынау жұмбақ айтыс дегенді сол жерден мен өзім естідім. Сонда мынау діни тақырыптар. Мысалы үшін жұмбақ жасырады, сонда бұл діни жұмбақ деп өздері айтады, сонда екінші шешіп отырады. Енді ол біздің Кармен деген апамыз, сол кісі осының жетік білігірі болды. 7 жасында, 6 жасында жаттабаған екен ол, өзінің анау апаларынан. Содан кейін ол жерде қисса айтқызады, қисса. Базар деген біздің бір көршіміз болды. Анау бәленбай жерде қисса айтатын адам болса, соны үйіне шақырып, таңнан таңға дейін. Мынау ең бірінші осы енді шамамен 4-5 жасы бекен, 6-7 жасы бекен, өзім апам үй жаман, нені төлеуге барған ғой, радионың ақшасын ба, светтің ақшасын ба. Сол кезде анау қыздар айтты, бабаңыздың пластинкасы шықты ғой, аласыз ба деп. Қабанбай дастан, Ерқабанбай деген. Қыдырмалы Әділбектің орындауында соны үйге алып келді. Бұл ардақты дүние сияқты, соны анау ойнатады, сонда бүкіл көрші келіп тыңдайды. Қыдыр ол Әділбектің орындауында осы гран пластинкадан. Бұл енді мен соны алғашқы әке. Міне осының бәрі сөз үйренуге не болмаса өнерге тіл тартуға дегендер. Иә, әсер етті де мықты шалдар болды. Міне мен өзім ойлайтын да біздің Мақаншы қандай керемет. Сол Мақаншыға деген махаббат, қайнар бұлақ енді Мақаншыға деген сол құнарлы болған. Иә, осыдан келген сияқты. Енді айтыс дегеннен шығады, мысалы мынау сөзге ұста, тілге шешен Амангелді Сейітханды кезінде бір көпшілік көрермен айтыстан да байқады. Мысалы бұл енді бір жігітке жете өнерде аз дегенді білдіре ме, әлде қолдан келіп тұрғасын бір айтыстағы ағалардың қолқасын қимау ма мысалы? Енді айтыс дегенге өзім енді шынын айтайын, бір керемет дайындықпен не болмаса сондай бір таңдаумен келдім деп айта алмаймын. Бізде жатақханада өзіңізді жақсы білетін 5-ші жатақханада Аманғазы Кәрібжан ақын жігіт бізбен қатар оқып жүрді, 90-ның қаһарманы. Сол магнитофонмен айтысып отыратын. Өзі айтады да, сосын магнитофон енді қайталайды ғой, ол қайтадан бұл соған жауап береді да, қайтадан сөйтіп магнитофонмен айтысатын адамды бірінші естіп отырмыз біз. Иә, мен де Аманғазы. Содан кейін енді магнитофоннан көрі мен тәуірлімін ғой. Сосын шақырып алды, бергіш бауырым, домбыра тарталасың ба? Жоқ. Мен айтамын, мен айтысты білмеймін ғой десем. Ей, енді бір ауыз қара сөзім болсын айтып отырсайшы, домбыра қаға алмаймын. Жарайды, домбыра қақпай қойып ерік асқарып та ештеме еткен жоқ қой. Содан айту даңғырлатып отырамын да Аманғазы бір демейді. Содан енді құр отырамын мен. Менде енді бір ауыз жауап қатамын Аманғазыға. Аманғазы мәз болады оған. Эфирдің түбінде айтыс керек ағын шығады, қой енді ол шықпайды, бірақ ана магнитофонның бір тәуірімі ғой деп сөйтіп жүрген кезде аудандық мәдениет басқармасының бастығы Әбен Разуев деген кісі, бұл қазгуде тегін оқып жүр деп ойламаған жоқ деп ойладым екен. Мен тізімге қосып, содан Қалихан Алтынбай баяғыда кілең мықтылармен түткен кенендерді көрген көнегөз ақын ереме бойынша екеуміз шықтық. Қалихан Алтынбай ол енді сұңғыла, ол енді жүйрік, енді ағым, мен менсінбей. Мен кішкентай студентпін, бірінші курс па екінші курс па, қалағам мен менсінгіремей неше түрлі дүлділер отыр, мынау қайдан келді деген сияқты. Ой, бұл күні өлеңді өлең көдеді өлең жасты жұптап қойған ай көнеменен деп ана жерде бұрқыратты. Бір ауыз айтары жоқ, мына бала қасыма
неге келген деп ана жерде жұртпен де сырласып отыр ма, мұңын шағып қазыларға да мұңын шағып олқысынып жатыр дейсіз ғой. Олқысы жоқ қой, ешкім бұл кім әкелген деді ғой, мынау неге менің бағымды байлап отырсыңдар, неге мені тұстап отырсыңдар деген сияқты. Бір ұйқас келе қалды, әттең ай азуымды салар едім, көш бастап үйренгіз серкесіз ғой деген сияқтыға келтіріп, бір ауыз жұрт қошеметі ғой, ду айта қалды жұрт. Ана кісі сасқалақтап қалды. Екіншімен тағы да сондай бір соққы өзі келе қалды, келе қалды, екінші шумақ келе қалды, жұрттың бәрі енді ду ол шапалақ жарық қой, жарықтың ар жағында сайлау ағым бірдеме айтып жатыр, мына кісі немен дұрыс келтіре алмай жатырмын ба деп, сөйтсем бата бата деп отыр. Сол кезде түсіндім де, беріп кеттіңіз деп қоямын, жолыңыз бен батаңыз, жолда сұрап отырмын бір жағы батадан. Сосын ол келістіріп батасын берді, батасы қабыл болды ма, содан кейін айтысқа қосылып кеттік қой. Дебют солай болды. Бәрекелді. Мынау енді мынау сөз қадірін, тіл қадірін білетін енді өзіңіздің мынау жалпы журналистикадағы ұстазыңыз кім? Мысалы жалпы спорт журналистикасындағы болсын, жалпы қазақ журналистикасындағы болсын. Енді ұстаз біреу, ол Несаға, Несіп Жүнісбаев, Бауыржаннан барып сабақ беріп жүрді. Бір күн, әй сен осы үйірме қосуым керек екен деді, оны ұқпадым. Содан ертеңінде сол кезде дүркіреп тұрған Лениншіл Жас газетіне шақырды. Ол кезде біздің кезіміз түсінік мүлде бөлек, қазір әлгі эстраданың жұлдыздарына елітіп жүрген жұрт, біз сол журналистиканың марғасқаларына маңайлай алмайсың, алыстан сәлем бересің, қолын алсаң төбен көкке екел жетпей тоқтайсың. Сөйтіп жүргенде Лениншіл Жасқа келіп кетті. Таңғалып, мен қалай барамын Лениншіл Жасқа деп. Әйтеуір үйіме не кіріп барсам, Бауыржан Омар жұмыс істеп жүр, оған бәрібір ой берге деп шақырып алды да, жүрші деп, сол Несаған таныстырды. Несіп ағаны ол кезге дейін жатқа білемін ғой, футболмен тыныстаған Испаниясы бар, 84 жылдың теңдесі 16 күні бар, талай кітабын оқып жаттап ағамыз. Ана футболмен тыныстаған Испанияның соңғы бетінде өзі Бразилияның жейдесін киіп тұрған фотосын береді. Ана ойыннан кейін жейде алмаушылар болады, соның біреуі бізге бұйырды деп. Сон мектепте оқып жүрген достарым бар, содан мен соны тамсанып жүретінмін. Сол Несаған тірідей көріп таңғалып, ол кісі бір айналайын кісі екен, басымнан сипап дәу жігіт бол деп, содан қасын ертіп жүрді ғой. Осы телевидениеге ауысқанға шекті. Өзіңіз бір естелігіңізде, сұхбатыңызда айтыпсыз, бір 98 жылы Хабар арнасында тұңғыш рет кәдімгі мынау футболдан алғашқы репортаж жасалды. Сол қалай болып еді? 97 жыл әлем чемпионатының іріктеу матчы, Қазақстанда соған қатысатын болды, енді ресми мемлекет. Содан ол кезде Дариға Нұрсұлтанқызы басқарады, бір үлкен жиналыс болып отыр екен. Ондай жиналысқа енді мен кіріп көрмегенмін ғой. Шақырды деді, бардым. Кілең мықтылар сайтасына іріктелген осы ақпарат саласының алпауыттары, кәдімгідей үлкен кеңес құрып жатыр екен. Босағада мен де бүйтіп қарап қойып тұрдым. Бір кезде Дариға Нұрсұлтанқызы қабағы ашылмады. Содан бір кезде көзіме мені тауып алды, тікелей сұрақ қойды, аман келді деді. Айтшы маған деді, қазақша жүргізе аламыз ба футболды деді. Әрине, жауап қысқа болып жүрді, әрине. Күлді де, жоқ мен қалжыңыз айттым деді, мен де қалжың жауап бердім деді, жүргізбегендер несі бар. Содан кейін жан жағына бұрылды да, мен үшін бұл жобаның маңызы біреу ақ деді, ол қазақша жүретін болса ғана деді. Ол ресейден комментатор шақыру, тағысын тағы маған қажет емес. Ол кісіні сол кезде қызықтырғаны қазақ тіліндегі футбол ғана болды. Өйткені бәрі тілдер, бәрі елде жүріп жатыр ғой. Міне содан басталды. Қалай болды? Мына енді осы қазақ тіліндегі дебют. Енді мен өз былай қызық адаммын деп айтсам қалай болады? Жалпы екі сауыз сөз айтайын осы дебютке байланысты. Жалпы мен дебюттеріме байланысты. Телевидениеге тосыннан келдік. Спорт газетінде жүрдік. Содан бір күні Рауат Көке Жәнібеков футболда отырсам, әй аман келді, жүрші сен бір жерге отырғызайын деді де, бір автобустың ішіне отырғызып қойды. Мынау Диясаған, Диясаған танимын ғой, радиодан байқап. Екеуің мынау репортажды былай жүргізіп отырыңдар енді, ешкім көріп, Диясаған жоқ, жарайды енді, саған бұл тәжірибе болады. Диясы мұрып отыр ішінде, наушнигін киіп алып. Бір орын бос тұр енді, Рауат Көке мен жүргізейін деп отыр ғой. Соны мен сынағысы келді ма, жоқ өзі шаршап тұрды ма, әйтеуір қысқасы мен кіргізіп жіберді ана жерге. Мен телевидение не екенін білмеймін. Сосын Бекет деген дыбыс режиссері бар еді, атың мамаң еді, мынаны киіп ал, мынаған тиісіп жүре ма деді ешқайсысына.
диаслеш өз нетіп отырады, сен сөйлейтін кезде. Оған кейсен бәрі естіліп тұр екен, диаслеш айт. Мен саған бейт түртім, сол кезде сен сөйлейсің, оған кеші мен сөйлемек жоғар айт. Матчты көріп отырым. Білмеймін ғой, айтық, не нәрсе екен, қайда кейім, білмеймін. Рабатаға тезекте кіріп жүріп, но саған қызық болады, үйреніп аласың деп. Маған қызық айту. Содан жүргізіп отырмыз, жүргізіп отырмыз. Мен ойладым, мен оқып жаттығым, мен бірдеме екен деп айту. Барым, мысалы, мен жүргіздім, ынташы келдім мен. Бір уақытта бекет жүгіріп кеп құшақтап отыр. Ал дебютің құтты болсын, бірден алып кеттің, бұрын жүргізіп бердің деп. Нені матчты? Қашан жүргізді? Жоқ мына. Қалай? Міне, бүкіл республикаға тарады. Сен жүргіздің деп. Ой, қой. Ей, Рабатағадан сұрайым. Ағымның, ей, бола береді. Жүргізетінге сенім отырмын ғой дейді. Міне. Екінші, содан телевидениеге ауыстым ба? Маған Бағлан Бидейбай режиссер айтады. Сен жас баласың, келдің тікелей эфирде хабар ашайық. Мен хабар жазылымда болатынын түсінбейді екем. Не нәрсе тікелей эфирде болағым ғой. Басқа не болуы мүмкін деп. Тікелей эфир ма деді? Иә дедім. Ашайық деді, иә дедім. Әділбек Табасаров марқұм жақсы кісі еді. Сол кісіге кіріп осындай бағдарлама қуанып жігерлі жастар ізденімпаз жастар маған қатты қажет. Тікелей эфир аты пьедестал болды өзім кішкене сондай сөздерді жақсы көремін. Тұғыр дейсіз ғой. Тұғыр, бірақ сол өзім пьедестал деген прессинг деген сөздерді жақсы көретін. Сол пьедестал деп қояды ол кісі қазақша таппай қызық болады аға деп енді өзің білші бетінен қақпайын деп содан жандос көкім ол кезде енді жоқ болып кеткен. Жоқ болғанда бар ғой, бірақ эфирде ештеме де жоқ. Ерғали Мұхиддинов деген ағамыз бар, сол кісіге бардым. Осындай жұрт таң қалдыратын бірдемесі. Онда жандос шығар деді. Оны қайдан табам? Мен тауып тұрмын. Сөйтсем сол кісіде жұмыс істейді екен. Сонда жандос көкіммен жарты сағаттық тікелей эфирде, соның 30 минут қой енді. Соның 28 минут мен сөйледім ау деймін. Жандос ағаммен де тұйық екен ол кезде. Енді содан кеттік. Бірақ енді ол кезде интернет жоқ. Мына қазір рахат қой. Команданың бүкіл тыныс тіршілігін интернет арқылы ақпарат алып отырасың. Бір жарым сағат қалғанда шығатын 11 футболшының тізімі негізі орын береді. А біздің заманымыз ол жоқ. Қайтеміз. Ана бүкіл 30 футболшының тізімі бар. Қаламсап ұстап отырамыз да. Анау береді ғой не? Матч басталарда экранда дейді. Содан нөмірлерін көріп аламыз ғой. Соны көреміз. Ақпарат тек қана Спорт Экспресс аптасына төрт келімі. Басқа енді іштеме жоқ. Айту радиодан бірдемеден естіген. Сөйтіп соны жүріп шықты 97 жылы. Іріктеу матчын 98 жылы әлем чемпионаты. Енді мынау қазақтың спорт журналистикасының бүгінгі деңгейі не қандай баға бересіз? Өзіңіз оған дамуына, жетілуіне қандай үлес қостыңыз? Енді мен қандай үлес қосқанын білмеймін. Ондай нәрсені аса түсіне алмаймын. Ал енді бүгінгі деңгей болатын болса, мен көрген кез, мен үйренген кезде ылғи мықтылар болды. Мысалы үшін, өз саласының мықты кәсіби журналистер. Мысалы үшін, Несіп Жүнісбаев. Несіп Жүнісбаев ол жазушы, ол спортшы, ол бапкер, ол қайраткер, ол редактор, тағысын тағылар. Бір Несіп ағаның бойында жүздеген қасиеттер болды. Ұйымдастырушы деді ме? Содан кейін идея таба қойушы. Ол кісі бір дача салады, бітірді ме, бітірген жоқ па, білмеймін. Дачаға бәріміз барамыз, дача салуға көмектесуге. Келгеннен кейін сол жерде мынау таза ауада күндер жүрген жоқсыңдар деп дастархан жайылды. Содан дастарханнан кейін енді тоқ басу деген болады деп әңгіме айтамыз. Тоқ басудан кейін жұмыс жайына қалады дейсіз ғой. Мынандай жасыл желек күн деп алмайды, одан да бөлініп футбол ойнайық дейді. Сол футбол ойнап, содан кейін кешке қарай сол әбден тілеміз қатқан кезде мынанаға бірдеме істемедік па десең, әй, соны осы жолы қоя тұрамыз ау деймін. Сол дача әлі бітпеді ау деймін. Сол өзі талайлар барды, бірақ сол іргетастан аспағанбыз енді. Жүсіп қисын. Сол кезде жұмыс істедім. Жаңағы спортпро келдіңіз ғой. Жүсіп қисын. Баппен шай ішіп отырады. Тірі энциклопедия ғой. Аға, 59-шы жылы Гамбургтың маңындағы мына жарыста пәленбай деген спортшы. Ол үшінші орын алды. Көрсеткішім мынау. Негізі бар ғой, ол жерде бар ғой, оның алдында деп анау тұрады. Оның мен тілек жоқ дейді. Аға, ол екі сағат уақыт жоқ, бір ғана жоқ ғой, сен біліп ал. Білім дейсіз ғой кәдімгі. Білім кәдімгі. Багаж, білім. Қазірбек Кәрісбекұлы.
Енді бұлардың әрқайсы. Жа, Нұртілеу Иманғали туралы да айтпысыз, біздің бір мектебіңіз ретінде, өзіңіздің бір үйренген ұстазыңыз ретінде Нұртілеу жөнінде де бір ауыз айтып кетіпсіз ғой. Нұртілеу аға менді ол қалай айтсам болады? Нұртілеу ағадан мен телевидениенің не екенін, тележурналист не екенін көрдім де. Мысалы үшін бірде Айгүл Мүкей стендап жасап тұр екен. Біз әңгімелесіп тұрған. Деп қойды, бүкіл телевизионшы қой, бүкіл дүниесі бәрі бүйтіп тоқтатты да, ақырын барттан жерден бір нені алды да, бүйтіп өз бер жағында ұстап тұрды. Операторға айтты. Мынадан былай қарай алшы деп. Сосын Айгүл түсінбей қалды. Сосын айта бер тексің деді. Стендапын Айгүл жасады. Жүріңдер жігіттер деді. Апарып неге қойқы қасақ. Айгүл бір талдың фонында әдемі шыға келді. Не, бір ғана детальмен бүкіл ана стендапты алып шықты да. Үнемізден істе ол, үнемізден істе. Бір нәрсені көрсе, дейді, бәтті ол өзі қаперді ұстайды, соны міндетті түрде жүзеге асырады. Ондай сергектік дейсіз ғой, сергектік. Өз кәсібіне деген бір. Кәсіп, кәсіпте деген. Үнемі игеру үстінде, үнемі кәдімгі ізден үстінде. Соны, мысалы үшін, бет-бетке дайындалатын білем ғой. Ой, құшағымды жүреді. Сұрағыңа ой, құшағымды отырып, қана жауап береді. Осы бірдеме тапқан. Десе бітті тапты дегенсіз. Сіз енді мынау өзіңіздің репортаждарыңызда бір жеңіл әзіл қосып сөйлейтініңізді білеміз. Сол енді мысалы бірде жаңағыда Мұхтархан Ділдәбековке Софи Уллин бапкері ұрсып жатыр екен да, неге ұйықтап жүрсің, неге ұйықтайсың деп. Сол кезде репортаж жүргізіп отырған Амангел Сейтхан, ау мынау Мұхтархан ұйықтап жатқан кезде осылай ұрады, ал енді бұл оянып кетсе қайтеді деп деген бір әзіл қосыпсыз да. Жалпы мынау әзіл қосудағы мақсатыңыз? Білмеймін енді, импровизация. Сосын мен репортаждарға сол айты сияқты қараймын да. Мына бұның өзім ойлаймын да енді, мысалы үшін соның бәрі айтысында көп пайдасы болды. Ана кішкентай кездегі анаға мақаншының мықтыларын естіп өскеннің пайдасы болды. Әдебиетті көп оқыдық, соның пайдасы болды. Спорт комментаторларының деңгейін көтеру үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Біріншіден спорт болсын, журналистика болсын, спорт журналистикасы болсын, біз енді әуесқойлықтан кетуіміз керек. Сосын біз мынау ізденістен қорықпауымыз керек те, іздеуден де. Мысалы үшін өзіме келейін, бізді қоғам өзі өсірді. Бізді сол ұстаздарымыз қақпалдап отырды. Айтып отырмын, Нисаға шайды қалай ішуге дейін, есікті қалай жабуға дейін соғанға шейін үйретті. Бүйтіп сынып қарап отырады. Жарысқа барса, мен жарысқа қарап отырмын, Нисаға маған қарап отырып, мен қайда қарайды. Сосын ұрсатын дұрыс қарамайсың деп. Сен жарысқа келдің ғой дейді. Сен бүкіл әлемді ұмытып, сен жарысты қарауың керек, айналаңда нең бар дейді. Не болмаса керісін жұрсады. Сен немене анау рейтингтің ішінен көріп отырсың, сыртына қарамайсың ба, бапкеріне істеп отыр, қарадың ба, анау қарадың ба. Сонда не саған маған бір он шақты көзі бар адам сияқты қарайтын да. Бірақ енді ұстаз ол дұрыс. Сол сияқты байқампаз сол сияқты бәрі сызып береді. Оған ренжімейміз. Содан кейін спорттың өзін түсіну керек. Көптеген әріптестерім спорт түсінбейді. Журналистиканы білу керек. Көбі журналистиканың әліппесінде әлі жаттамағандар. Сосын мынандай бір қисық қаңғыр пікірім, мен өлшем келіспеймін оны. Журналист, журфаксыз да журналист болуға болады деп. Қалай болады? Бұл мүмкін емес қой, мүмкін емес. Оның әліппесін өтесің, оның негізін оқисың, оның негізін қалаушыларымен танысасың, журналистика не екенін түсініп шығасың ғой. Мысалы үшін бір шеберлік сынып бола ма, не болмаса курсы бола ма, не болмаса сондай бір кеңесші ала ма. Сол дайындау керек, кәдімгідей талқылау керек матчтарды. Мынау Ресейде сондай. Мысықтар оны білсе де білгісі келмей ма. Матчты талқылау керек. Үш білгір маманмен. Қай жерде қате кеттің, қай жерде қайталады, ондай жоқ қой. Мысалы үшін өткенде Қазақстан мен Польша өтті. Қазақстан мен Польша матчында бірде бір спорт комментаторы матчында болды ғой жүргізді. Анау баспасөз мәслихатында болған жоқ, жаттығуында болған жоқ. Спорт журналистер жүрді, бірақ спорт комментаторлардан ешкім болған жоқ. Мен ойладым, ол матчты ешкім жүрмейтін, бірақ жүргізді. Кім екенін білмеймін.
міне қызығушылық жоқ па? Онда мен білмеймін. Мен мысал үшін біз өзіміз қалай дайындатамыз? Міндетті түрде жеңнен ұстап тоқтатсаң да бір демалып боласың. Жауап бермесе жауап бермейді дейсің. Басып қап кірге 500 сұрағың болады. Қол сілтеп кетіп қалғанша. Әбеке, мынау ұлттық намыс, ұлттық рух туралы сөз болған кезде мына бір нәрсе есімізге түседі. 2008 жылы Бейжің олимпиадасында Қанат Ислам бауырымыз өзінің жекпе-жегінен кейін әлемнің мен деген жаңағы ақпарат құралдарына мойын бұрмай, мына Қазақстаннан келген журналистерге сұхбат берген. Соның ішінде өзіңіз де барсыз. Қалай болған еді? Енді бірінші рет Бусанда, Дохада 2006 жылы Ханати Ислами деген боксшы Қытай құрамасында болды. Ойладық, ұйғыр шығарды. Ханати деген қазақ болмайды. Ислами деген тағы. Ханати емес, Ханати. Содан жөн сұрасып келдік, Ермахандар біледі екен, бұл қазақ деді. Бірақ неге екенін білмеймін, ол жолы біз Қанатпен жолыға алмадық. Мүмкін оған тыйым салынған, мүмкін біз дұрыс демедік. 2008 жыл Пекин олимпиадасы. Бейжің ойындарының алдында мықты фавориттер төртеу еді. Соның біреуі Ханати, біреуі Куа оғланы, енді біздің бақтар әлі. Ағылшынмын. Енді бізге жолымыз жақсы болды да, жартылай финалда Куа мен Ханати кездесті де, біз мен жақтан қалдық. Мен бақыт Сәтекбаев деп отырмын. Мамандар мәз болды. Содан жартылай финал. Куаның оғланы мен Қанат кездесті, Куа басымырақ болды. Қанат асыла алмады. Енді асыла алмаған ыза болды да, өзі CCTV деген негізгі бірінші құқық соларда рингтен түскен бетте мини студияға соқпай кетпейді. Енді оның үстіне Қытай өкілі болса әрине. Алдын кес-кесте мені тоқтатып еді. Енді ашулы ма екен, жоқ әлде шаршаң кім екен, қысқасы көңілі жоқ қой. Басын шайқап өте шықты. Екінші тағы тұрды Қытайдың тағы бір компаниясы. Үшінші нечки көп еді. Келе жатыр, келе жатыр. Сосын қазақ екен біліп алдық қой. Сосын айғай салды. Қанат келсе іште. Жалт қарады. Бізден өтіп кетті енді. Жалт қарады да. Енді үміт жоқ. Келмейтін шығар. Бір уақытта бүйтіп келді. Енді ана жерде отырған бәрі енді бізді қысып енді бәріне бір сөз алып қалу керек енді. Қытайың бір, басқаң бір, Жапонның бір, бәрі келді. Соның әлі есімде аға деді, шамам күйін шайқастың барын басы болды, ренжімейсіздер деді. Сонда мен өзім ойлаймын, қазақ тілі естіліп еді, телевидениеге бізге дейміз, қазақ тіліне деген құрмет қайтадан қайыр болып келді. Өзіңіз енді әлемнің түкпір-түкпірінде небір жаңағыдай дүбірлі тұтала жарыстарға барып, сол жарыстардан жаңағыдай репортаж жасадыңыз ғой енді. Сол кезде мынау қазақ халқының өзіңіздің ұлтымыздың мынау ерекшеліктер жөнінде ойланып көрдіңіз бе? Қазақстанның тәуелсіздігі арқылы келген жақсылықтарды жүрегіңізге бір сезіндіңіз бе? Сол сыртта жүрген кезде. Осы мынау азаттық, бостандық, еркіндік қазақтың бойында баяғыдан бар сияқты. Мысалы үшін еркін жүреді ғой. Американың көшесінде алшаң басқан қазақ, Бейжің бұрылыстарында ешкімді менсінбей тұрған қазақ, Ванкуверде де қазақты ауырып сөйлеп келе жатады. Сонда таңғаламын да бұл. Бұла күш па? Жоқ әлде өзіне деген сенім ба? Мысалы үшін алшаң басып Американың көшесінде Кәрімжан Әбдірахманов келе жатыр. Қасында біз сөйлеп келе жатыр, сөйлеп келе бір уақытта тына қалды. Спортшы Кәрімжан Әбдірахманов. Бір уақытта тына қалды. Қаке сөйлемей қалдың ғой десем, бүйтіп қарайды. Шыңғысхан сөйлеп келе жатырмын дейді. Бұл 99 жылғы Хьюстондағы әлем чемпионаты. Өзі Шыңғысхан болады емес. Шыңғысхан туралы әлі ешкім ештеме жаза қоймаған. Қытайдың киносында шықпаған кез. Шыңғысханды әлеп келе жатырмын дейді. Шошып кеттім. Қаке шығаңнан бастап соғайтсам. Жоға дейді де. Ойлап келе жатқан мынау ғой дейді. Шыңғысханнан кемесі болғанда дейді. Американды басып алар еді ғой. Әй сол ойлады ау деймін, судың ар жағында ештеме жоқ депті. Көрдің бе? Спортшының ойы. Не болмаса, Ермахан Ибраим жарысқа кіреді, қасында болады жұмәділ.
Мысалы Болаттың жанында, Жүмәліктің жанында Ермахан деген сияқты. Анау Абай түс көп оғландары, екі дүркін олимпиада чемпионы Эрнандес, ол Ермаханмен кездесуі мүмкін. Ермаханға бәрібір өнер көрсеткен кезде рахаттанып отырасың да. Бүйтіп жан-жағыңа қарап, анау Зәулім сарайда ішіндегілер менің қазақ екенімді біле ме екен, мынаның жерлес екенімді біле ме екен, бірақ сөз сұрай ма екен. Енді бір сөзбен айтқанда, енді айтса түсі ғой, қазақтың бұдан болмысындағы бұл еркіндік туралы, иә. Бірақ енді бәрібір менің ойымша, бұл енді біз кешегі 91-ші жылы жаңа тәуелсіздігімізді алдық қой. Содан кейін бұл еркіндік бізге, бұл мүмкіндіктер бізге бұрынғы қарағанда әрине үлкен мүмкіндіктер біздің алдымыздан сол мүмкіндіктердің көк жиегі ашылды. Әрине, мысалы кешегі кеңес одағының кезінде біздің қаншама балуандарымыздың, қаншама басқа да спорт жұлдыздарының кәдімгі ішінен шыққан марғасқаларымыздың бағы байланды ғой мысалы. Бірақ енді 91-ден кейін Аллаға шүкір биікке көтерілер жолымыз әлдеқайда қысқарды деп ойлаймын мысалы. Бірақ сол кезде сол марғасқаларымызды сол Әбілсейтай ханның біреуді менсініп отырған мен өзім көрмеппін. Қаншама жол. Иә, ол ішкі рух, ішкі рух ол енді ішкінен ешкім тартып ала алмайды ғой. Дегенмен енді бірақ енді қанша дегенмен мысалы жүйріктің кәдімгі несін аяғын тұсап кәдімгі ол болды ғой әрине. Оны енді әйтпесе Әбілсейтай Нұрмаханов потенциал олимпиада чемпионы, Әбілсейіт Айханов олимпиада чемпионы. Енді мына тәуелсіздігіміздің 25 жылдығында енді бүгінгінің биігінен қарасақ енді шүкіршілік етер қанағат қылар бір табыстарымыз аз емес. Дегенмен енді осының өзіне бір әлдекімдердің әлі де бір олқысынып жүргендері бар сияқты мысалы табыстарымызды. Жоқ, біріншіден қараңыз, біздің халқымыз қанша? 17 миллион дейміз ғой. Ал 350 миллион халқы бар, 1 миллиард Индиясы бар, 1 миллиард Қытайы бар, тағысын тағылары бар, бүкіл жағдай жасалып тастаған мемлекеттер бар. Олармен салыстырғанда біз кішкентай ғана елміз. Рас, кеудеміз дархан, көңіліміз жай, біз 17 миллион емес, біз 170 миллион сияқты өзіміз сезінеміз, ол жақсы. Бірақ 17 миллионнан шыққан қандай, не болмаса 1 миллиардтан. Олимпиада ойындарында 100-ден астам мемлекет келеді. Олардың бір ғана мақсаты жүлде алу. Біреу күресін шыңдайды, біреу боксын шыңдайды деген сияқты. Соның арасына кіріп кетіп жүлде алу өлеңді ол. Қаһармандық, батырлық қалай айтсаңыздар. Тәуелсіздіктің арқасында еркін сөйлей аламыз. Шетелде еркін асып жүрміз. Толағай табыстарымыз бар. Ең бастысы анау Қадыр ағаның өлеңі бар еді. Шүкір дейік, осыған тәубе дейік, бұдан басқа болғанда қайтер едік. Тағдыры тартысқа толы елдер аз ба? Азып тозып бара жатқандар аз ба? Күні көшесінде бомба түсіп жатқандар аз ба? Соның бәрін сараптай келе мынау шүкіршілік. Біз не кием демейміз, не жейім демейміз. Оңымызды да танып алдық, соңымызды да біліп алдық. Бүкіл дүние бізбен санасатын болды. Енді біреу әртүрлі айтады, бірақ қазақ баласы манифест жазды. Қазақ баласы Нұрсұлтан Назарбаев манифест жазды. Бүкіл әлем сол құжатты оқып отыр. Біз онымен де мақтануымыз керек. Басқасын жек көрмей. Қазақтың баласының жазған манифестін бүкіл әлем оқып отыр. Одан артық табыс болу мүмкін емес. Не болмаса, қазақтың спортшысымен бүкіл әлем санасады. Одан артық бақыттың болуы мүмкін шығар, бірақ бізге осының бәріне мың сан тәуба, мың сан шүкіршілік айтуға тура келеді. Себебі біз Қазақстан 25 жылдың ішінде бүкіл әлемге енді жөн сілтемесек те, жол көрсетпесек те, кәдімгідей терезесі тең әңгіме құруға жарайтын мемлекет. Бұл үлкен бақыт. Әбеке, енді мынау студиямызға келіп өзіңіздің ойлы әңгімелеріңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге Алла разы болсын дейміз. Алла деніңізге саулық, отыңыздың басына амандық, ісіңізге береке берсін. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, студиямыздың бүгінгі қонағы болған белгілі журналист, белгілі спорт комментаторы Амангелді Сейітхан. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше ағайын.